Екінші мүмкіндік бар. Статистикалық мәліметке сүйенсек, былтырғының жет аймен салыстырғанда өңірімізде нашақорлардың саны 3%-ға төмендеген. Алдағы уақытта бұл көрсеткішті одан әрі азайту міндеті тұр. Облысымыздың наркологиялық орталық мамандары осы бағытта бірқатар шараны қолға алды. Ол жайлы толығырақ келесі бейне материалымызда. Я чувствую, что мне помощь нужна, потому что не могу отказаться. Артур қазір тепсе темір үзетін шақта, алайда аяқ қолы жіпсіз байлаулы. Нашаға 18 жасынан әуестене бастаған, 10 жыл бойы меңіреу күйде жүр. Қалыпты жағдайына оралып, ел қатарлы өмір сүргісі келеді. Бірақ құрғыр есірткінің құрсауынан өз бетінше шыға алар емес. Мамандардың көмегі қажет дейді. Мектепті тәмамдағаннан кейін 10 жыл наша шектім. Соңғы 3 жылда синтетикалық есірткі тұзды тұтына бастадым. Оған тым тәуелді болып қалдым. Маған мамандардың көмегі қажет. Алғашқы қадам жасалды. Өз еркіммен наркологиялық орталыққа келдім. Өз өмірім үшін күресуге дайынмын. Емделіп шығып, отбасын құрғым келеді. Білікті мамандардың айтуынша, соңғы жылдары елімізде спайс, тұз тәрізді синтетикалық психотропты заттар кеңінен таралып кетті. Оларға әзірге елімізде заң бойынша шектеу қойылмаған. Бүгінде әрбір үшінші нашақор жүре пайда болған иммундық дефициті синдромын, гепатит, тағы да басқа қауіпті ауру түрлерін жұқтырып алуда. Психобелсенді заттарға әуестеніп алғандарға білікті мамандардың көмегі ауадай қажет. Нашақорлар наркологиялық орталыққа анонимді түрде келе алады. Бүгінде шприцтерді, инелерді және инъекциялық құралдарды бірлесіп пайдаланудың салдарынан адамның қорғаныш тапшылығының қоздырғышы жұқпасын жұқтырып алу қаупі жоғары. Көбінесе 35 жасқа дейінгі жастар түрлі ауруларға шалдығуда. Евгения Заянс нашақорлардың жағдайын жақсы түсінеді. Кезінде өзі де солардың қатарында болған. Ол бұл шырмалаңнан шығудың жолы бар дейді. Сол себепті ол қиын жағдайда қалған жандарды рухтандырып, үміттерін үзбеуге үгіттейді. Өзім 21 жыл үздіксіз есірткі қолдандым. Күндердің бір күнінде өзіме есірткіні тастаймын деп ант бердім. Өткен мағынасыз өмірімді ой елегімнен өткіздім. Өзіммен өзім күрестім. Сөйтіп бұл шырмалаңнан әрең дегенде босап шықтым. Бүгінде ел қатарлы өмір сүріп жатырмын. Салауатты өмір салтын ұстанамын. Үйлі баранды болдым. Мені жақсы көретін келіншегім, балаларым бар. Өзін өзі төмен бағалаған, ішкі жан күйзелісіне түскен адамдар көбіне теріс қадамдарға барып жататынын дәрігерлер растап отыр. Бүгінде барлық қалалық емханаларда наркологтар мен психологтардың кабинеті жұмыс істейді. Онда аталған мамандар маскүнемдер мен нашақорларға және олардың туыстарына кеңес береді. Сондай-ақ өңір бойынша 47-57-25 сенім телефоны жұмыс істейді. Жыл басынан бері 3000-нан астам солтүстік қазақстандық мамандардың кеңесін алды. Жыл басынан бері облыстық наркологиялық орталыққа 400 адам келген, соның 111-і нашақор. Жалпы бүгінде орталық мамандарының қарауында 7100-ден астам науқас бар. Берік Қасен, Михаил Казначеев, муниципалдық телеарна.